Пойдемте. Пойдемте. Нұр Отан ғимаратында саяси акция өткізуге келген белсенділер ағылшынша Назарбаев жүйесі тоқтасын деген мәндегі сөз жазылған плакат әкелген. Вы слышали наше призвание, да, в этот призыв. В том числе у нас вот здесь. Біздің шақыртуымызды естідіңіз. Ашуға жүрексінген едік. Бірақ сізге көрсетейін. Мұнда жазылып тұр. Біз Нұрсұлтан Назарбаев орнынан кету керек деп санаймыз. Вот здесь написано. Мы считаем, что Нұрсұлтан Назарбаев должен уйти. Бұл лозунг Нұр Отан өкіліне ұнамады. После вот этого плаката и призыва. Мына плакатпен акцияға шақыртуларыңыздан кейін сіздермен сөйлескім келмейді. Сіз айтып тұрған нәрселерді орынсыз деп есептеймін. Сіз қоғамымызда алауыздық тудырып отырсыз. Екі тарап бір шешімге келмей ұзақ дауласты. Әлнұр Ильяшев Нұр Отан мүшелерінің көбі жемқор деді. Партия өкілі ұйым жемқорлықпен күресіп жатқанын айтты. Әңгімені кезек күтіп қалдық деген бір топ азамат бөле берді де, ақыры белсенділердің шығуын талап етті. Белсенділердің сөзінше, бұл адамдарды Нұр Отандықтар алдын ала дайындап қойған. Кстати, вы так с таких совпадений мы с вами на процессах встречаемся. Да. У вас что, нерешенные вопросы до сих пор с партией Нұр Отан есть? Ал қабылдауға келдік дегендер бізді ешкім шақырған жоқ дейді. Мен Нұр Отанның қатары емеспін. Мен жасым 70-тен асқан адаммын. Жігіттер, ауыз бірлік болсын, кішкене көздерін ашайын деп сол үшін ғана келіп отырмын. Партия филиалы басшыларының бірі, олар біздің жанашырымыз дейді. Значит, Нұр Отанға жанашырлар шығар енді. Қалада Нұр Отанға жанашырлар өте көп. Бізге 20 мыңнан астам адам көмек сұрап келген, 62% сұрақтары оң шешілген. Бірақ ғимарат ішінде оларға былай деп тапсырма берген еді. Белсенділер осыған ұқсас акцияны Нұр Отан партиясы саяси кеңесінің кеңейтілген отырысы өтетін 18 наурыз күні де өткізетінін айтты. Нұр Отан Қазақстандағы билік партиясы, оны елдің бұрынғы президенті әрі қауіпсіздік кеңесінің төрағасы Нұрсұлтан Назарбаев басқарады. Манас Қайыртайұлы, Тоқмолда Құсайынов, Азат Ньюс. Уверен, что мы добьемся больших результатов.